Әр адамның тарихы – біздің еліміздің тарихы. Біз көппіз. Біз әр күн сайын Қазақстанды дамытуға ат салысамыз. 100 жаңа есім жобасы – өмірлері батырлық, жетістік және білімділікпен ұштасқан қазақстандықтардың тарихы. 1 қазанда 2019 жылғы Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасына қатысу үшін өтінімдер қабылдау басталады. Егер сенің жасың 39-дан аспаса және өз ісіңде қандай да бір жетістікке жеткен болсаң, бұл жоба саған арналады. 20 қазанға дейін 100 жаңа есім.рух.kz сайтында қатысушы өтінімін толтырыңыз. Әлеуметтік желілерге өз жетістігің жайлы видеоны 100 жаңа есім.рух.kz 2019 хэштегімен жариялау арқылы жоба қатысушысы атан. Әділ қазылар алқасы мен халық дауысы Қазақстанның 100 жаңа есімін анықтайды. Толық ақпарат 100 жаңа есім.рух.kz сайтында.